Осыдан бір ай бұрын құрылып, елдік ұлттық деңгейдегі мәселелерді талқылауға арналған Алдаспан пікірсайыс алаңы бүгін екінші отырысын өткізді. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы бастамасымен, Нұр Медиа серіктестігі қолдауымен өткен бүгінгі жиында біртұтас ұлт идеясы жан-жақты талқыға түсті. Ашық алаңда пікір айтуға сарапшы мамандар ретінде келген Нұр Отан партиясының өкілдері, саясаттанушылар, журналистер өз ойларын ортаға салды. Бұл отырыста қазақ қоғамы, оның ішінде тек қана қазақ ұлты ғана емес, сонымен бірге Қазақстанда тұратын барлық этнос өкілдері болашақта қазақ қоғамына қалай бірігуі тиіс, қандай ортақ құндылықтар болуы керек, келешек қазақ мемлекеті қандай бағытпен дамып, қандай геосаяси бағыт ұстануы тиіс. Осы сауалдардың барлығы жан-жақты талқыға түсті. Енді болашақтағы біз Қазақстан қоғамына, оның ішінде жаңа біз енді бұдан былай қазақ қоғамы деп айтқанымыздың негізгі құндылықтар қандай болады? Біз қай құндылықтар біздің қазақ қоғамының басты мәселесіне айналысады? Керісінше біз қандай мұралардан бас тартамыз? Кешегі өткен мұралар. Осының барлығы қоғамның өкілдерінің арасындағы пікірсайыс алаңы арқылы біз беру ойымызда бар.